Темирлан ауылында аудандық аурухананың ауласындағы тозығы жеткен ғимарат қайта жөнделіп провизорлық орталыққа айналды. Ал Қарақұм ауылында кәсіпкер қараусыз қалған нысанды жаңартып спорт мектебін ашты. Түркістан облысының Ордабасы ауданында осындай ескі ғимараттар демеушілердің көмегімен жөнделіп ел игілігіне беріліп жатыр. Мына нысанның қаңырап бос тұрғаны бірнеше жыл болыпты. Өткен ғасырда бой көтерген ғимарат қараусыз қалғандықтан әбден ескірген. Жақында жергілікті кәсіпкер күрделі жөндеуден өткізіп спорт мектебін ашты. Енді ауыл жастары алысқа бармай-ақ осында жаттығады. Қазір мұнда бірнеше спорт түрінен үйірмелер жұмыс істейді. Қарақұм спорт кешені демеушілердің есебінен 10 миллион теңгеге істелініп, ауыл жастары ұйымдастырып, игілікке берді. Қазір бұны аудандық балалар мен жасөспірім спорт мектебінің балансына толық алғанбыз. Үш жақтырушы, олар дзюдо күресі, бокс, және қол күресі мен гиревой спорт. Ал аудандық аурухананың ауласында орналасқан мына ескі нысанды дәрігерлер демеушілердің көмегімен қайта жасақтап, жұқпалы аурулар госпиталіне айналдырған. 40 орынға лайықталған орталықта арнайы бақылау және жансақтау бөлімдері жұмыс істейді. Қауіпті індетке шалдыққан науқастар осы жерде емделеді. Үш ай күрделі жөндеу жұмыстарынан өтті. Жалпы кеткен қаражаттың көлемі 57 миллион болды. Қазіргі таңда 27 науқас жатыр. 27 науқастың үшеуі реанимациялық бөлімшеде жатыр. Тиісті толық медициналық дәрі-дәрмектермен толық қамтамасыз етілген. Демеушілердің көмегімен аудандағы өзге ауылдарда да мұндай жұмыстар атқарылуда. Мәселен, бүгін ауылында кәсіпкер қаржы жинап, 12 миллион теңгеге ескі нысанды күрделі жөндеуден өткізуде. Жақында ол жерде де спорт кешені пайдалануға берілмек. Жандыш Жұмабек, Ерболат Әбішев, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы.